Бәріңізге ассалауму алейкум. Құрманың сан түрлі пайдасы. Құрма Құран аяттарында көп кездесетін жеміс түрі. Иман келтіргендерге жәннатта әзірленген не бір дәмді, тәтті астардың ішінде құрма да айтылады. Рахман сүресі 68-ші аяты. Алла Тағала Құранда ерекше мән берген бұл жемістің химиялық құрамын зерттеген кезде көптеген пайдалы заттар анықталды. Құрма адамзат баласының барлығына танымал ең көне жеміс болып табылады. Өзінің нәзік, тәтті әрі құнарлы сипатымен қазіргі таңда да көптеген әлем елдерінде маңызы зор жеміс болып отыр. Ғалымдар бұл жемістің барлық жаңа қырын және таң қалдырарлық ерекшелігін әрі таңдаулы ас екендігін ғана емес, не бір түрлі ауру сырқаудың таптырмас емшісі екендігін анықтап отыр. Сондай ақ Құран аяттары да біздің назарымызды құрманың адам баласына берер пайдасына аударуда. Бір аятты оқитын болсақ, сонда оны толғақ қысып, құрма ағашының түбіне барды да, «Әттең-ай, мен бұдан бұрын өліп қана мүлдем ұмытылып кеткен болсам еді» деді. Періште, оның астыңғы жағынан «Кейіме, Раббың астыңнан бір бұлақ жаратты» деп дыбыстады. «Құрманың бұтағын өзіңе қарай сілкі, саған жас құрма түседі» деген үн келді. «Ал енді же, іш, көз айым бол». Толғақ сәті келген кезде Алла Тағала Салихалы Мариямға İsa пайғамбар алейхиссалам арқылы құрманың дәмін таттырды. Бұл Құрандағы әмір иләхи даналықты меңзейді. Жақында ғалымдар құрманың әйел адам босанар кездегі берер пайдасын және де аяғы ауыр әйел мен іштегі нәрестеге де пайдалы екендігін анықтап отыр. Құрманың құрамында үлкен мөлшерде қант бар екен. Яғни 60-65%. Бұл барлық жемістермен салыстырғандағы ең үлкен көрсеткіш. Дәрігерлер әйел адамдарға жүктілік кезінде және босанатын күні үзбей осы жеміс шырынын ішуге кеңес береді. Себебі бұл жеміс шырыны ағзасы әлсіреген анаға күш береді. Сонымен қатар, босанушы әйелдің ағзасында жаңа туылған нәрестеге өмірінің ең алғашқы сәтінен бастап өте қажетті ана сүтін құрайтын химиялық реакцияның жүзеге асуын қамтамасыз етеді. Сондай-ақ, босану кезінде әйел адам көп қан жоғалтатындықтан қанының құрамында қанттың мөлшері төмендеп кетеді. Құрма ағзадағы қантты толтырушы болып табылатындықтан қан қысымының төмендеуін болдырмайды. Бұл жемістің құндылығы өте жоғары болғандықтан әлсіздік басқан және де сырқаттан әлсіреген жандарға да өте пайдалы. Өйткені құрма адамның күш-қуатын қалпына келтіреді. Бұл анықталғандардың барлығы Алла Тағаланың Салихалы Мәриямға не себепті бұл жемісті жеуге әмір еткендігі даналығын көрсетеді. Себебі құрма ана ағзасына күш береді және де нәрестенің жалғыз ғана қорегі болар ана сүтінің түзілуін жүзеге асырады. Есте болар жайт, құрманың құрамындағы ойдың жүйелі болуына және денсаулыққа пайдалы 10 түрлі элемент бар. Бүгінде ғалымдар адам баласының тек құрма мен суды азық етіп, бірнеше жыл өмір сүре алатындығын анықтап отыр. Ашығу диетология саласының беделді маманы доктор Доусон бір құрма мен бір стакан сүт адамның ағзасын бір күндік қажетті заттармен қамтамасыз ете алады деген тұжырым жасаған. Құрманың құрамындағы окситосин деген химиялық зат заманауи медицинада босанатын әйелге жәрдем беретін препарат ретінде қолданылады. Окситоцин босану процесін жылдамдатады. Көптеген ғылыми дерек көздер бұл препаратты жылдам босандыру дәрісі деп сипаттайды. Бір қызығы, босанған соң окситоцин ана ағзасында сүт түзуші затқа айналып кетеді екен. Окситоцин негізінде мидың артқы жақ гипофизінде түзілетін және де толғақ шақырушы, жатыр және жамбас буындарын тарылтушы гормон болып табылады. Ананың ағзасын босануға дайындаушы да осы гормон. Окситоцин гормонының әсері бұлшықет жасушаларында ана сүтін түзуші ретінде және ана жатырының бұлшық етінде көрініс табады. Босану процесі сәтті өту үшін жатыр бұлшықеттерін дұрыс қысу маңызды. Окситоцин өз кезегінде жатыр бұлшықеттерінің белсенді түрде қысылуына белсенді атсалысады. Сонымен қатар, босану процесі аяқтала салысымен ағзадағы өз қызметін атқара береді. Ендігі жерде ол сүт бездерінде ана сүтін түзе бастайды.
Құрманың құрамындағы бір ғана зат окситосиннің болуы Құрандағы илахи ескертпе екендігінің дәлелі бола алады. Құрманың медицинадағы зор пайдасы жайлы зерттеулер ең алдымен әйел адамды босандырар кездегі ең таптырмас зат екендігі медицинада ашылған соңғы жаңалық болып отыр. Алайда бұған дейін 1400 жыл бұрын Құранда Алла Тағаланың Мәриямға бұл жемістің жүктілік кезіндегі пайдасы мен босануын жеңілдетуші жеміс екендігін өз даналығымен білдіргендігі айтылып қойған. Сонымен қатар, құрмада ағзаға тез сіңетін және жылдам ыдыраушы қант шырыны бар. Ол ағзаның белсенділігін арттырып, жылу күшімен қамтамасыз етіп отырады. Құрмадағы қант шырыны ағзада қант құрамын мөлшерден асырушы кәдімгі қанттан глюкозадан айырмашылығы көп. Қан құрамындағы қанттың көтерілуі бірнеше сырқаты бар жандар үшін өте қауіпті. Соның ішінде қант диабеті кезінде. Қан құрамындағы қанттың көбеюі іш құрылысқа зиянын тигізеді. Ең бірінші бүйректің, көздің, жүрек бұлшықетінің жүйке талшықтарының қызметі бұзылады. Қанттың көбеюі нәтижесінде көптеген аурулардың ауыр түрінің себебі және де көру қабілетінен айырылуға, мүшелердің жансыздануына, бүйрек ауруына және де қант диабетінің ауыр түріне апаруы мүмкін. Құрмада көптеген дәрумендер мен минералды заттар бар. Олар жасұнаққа, майға және ақуыздарға бай. Құрмада минералды заттардан натрий, калий, кальций, магний, темір, күкірт, фосфор және хлор бар. Сонымен қатар құрманың дәнінде А дәрумені, бета-каротин B1, B2, B3 және B6 дәрумендері бар. Жүкті әйелдің ағзасына және жалпы адамның ағзасына құрмадағы дәрумендер мен минералды заттардың қалай әсер беретіндігіне бірнеше мысал келтіреміз. Құрма 50% қанттан құралған, сондықтан да өте нәрлі. Ол ағзада тез таралады, қант шырыны жүйке жүйесін тыныштандырады. Құрма мидың қызметіне өте пайдалы. Себебі 2,2% ақуыздан тұрады. Сондай-ақ А, B1, B2 дәрумендеріне бай. Ақуыздар ағзаны жұқпалы аурудан қорғаушы қызметін атқарады. А дәрумені көз бұлшықеттерін жақсартады. Сүйек және тісті қатайтады. B1 дәрумені ақуыздарды, көмірсуларды және майларды жойып, ағзадағы жасушалардың жаңаруын қамтамасыз етеді. Құрманың нәрлілігі тұқымдағы адам ағзасына қажетті минералды заттардың құрамына байланысты. Құрмада кездесетін кальций және фосфат қанқа мен тіреуіш әрі қозғағыш аппараттарының дұрыс қалыптасуын қамтамасыз етеді. Бұл жемісті үзбей жеу ағзаны сынғыш сүйек пен остеопороздан сақтайды. Ғалымдар құрманың адамның жүйке талшықтарының қызметін жақсаруына тигізетін әсерін ерекше айтып өтеді. Құрамындағы B1 дәрумені жүйке жүйесінің қалыпты қызметін сау қалпында сақтауға көмектеседі. Құрманың тағы да бір ерекшелігі ақуыздардың көп мөлшерде болуы. Ақуыз өзге жемістерде мұндай көлемде болмайтыны белгілі. Осы бір ерекшелігінің арқасында құрмалар ағзадағы дерттерге, жұқпалы ауруларға қарсы тұрып, жасуша қызметін жақсартып, ағзадағы суды реттеп отырады. Ал сіз құрманы жиі жейсіз бе? Егер видео ұнаса, арнаға жазылып, лайк басып кетіңіздер. Және де өзіңіздің пікіріңізді қалдыра кетіңіз. Денсаулығыңыз мықты болсын.